Армысыздар, құрметті ұстаздар. Бүгінгі сіздерге ұсынып отырған жұмысымызда құндылықтарға бағытталған ұстаным қазақстандық патриотизмді, толеранттылықты, өз елінің өткен тарихына, ата-бабалар мәдениеті мен әдет-ғұрыптарына құрмет көрсетуді жүзеге асырудың мүмкіндіктерін қарастыратын боламыз. Шебер класс өткізушілер Ақтөбе қаласындағы нөмірі 21-ші гимназияның тарих пәні мұғалімдері, педагог зерттеушілер Хайруллина Индира Закаревна және Тағыбергенова Гүлстан Сабыржанова. Халық қазынасы музейі гимназия ашылған 2003 жылдан бастап қызмет етуде. Музей тарих, музей шежіре, музей өткеніміз бен бүгінбіз. Сол күн менен бүгінгі күннің тарихын жалғастыруда, оны кейінгі ұрпаққа жеткізуде музейдің алатын орны ерекше. Биылғы өткізілген тарих апталығының барысында жәдігерлер жерде қалмасын апта акциясы ұйымдастырылып, бұл шараға ұстаздар, гимназия оқушылары, ата-аналар қатысты. Игі шара аясындағы музей құнды жәдігерлермен толықтырылды. Музейге сый тартқандардың бірі қазақ тілі және әдебиет бірлестігінің ұстаздары болды. Қазір жәдігерлерді түсіру кезеңіндегі түсірілген бейнежазбаға назарларыңызды аударуыңызды сұраймын. Шебер класс сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы қазақ мемлекеттілігінің қалыптасуындағы қолданбалы өнердің ролі. Сабағымыздың мақсаты жақсылыққа жаны құмар жас ұрпаққа заманына сай білім мен тәрбие беру және оны ұлттық құндылықтар негізінде жүзеге асыру. Хан сайланғаннан кейін жұртшылық хан талапай өткізілген. Жиналған жұртшылықтың басты мақсаты тарихи оқиғаның куәсі ретінде бір жақсылықтың нышаны ретінде қанды сайлаған ақ киізді өзара бөлісіп алған. Біз де осы ата-бабамыздың жасаған ғұрпын қазір бірлесіп жасап көрейік. Сондықтан әрбір топтың бір-бір мүшесінен сіздерді ортаға шақырамын. Ақ киізді өзара бөлісіп аламыз. Онда сіздерге әр топқа берілген тапсырмалар бар. Ортаға келе қойыңыз. Осы тапсырманы орындау үшін сіздерге QR-код беріліп отыр. QR-код арқылы ұялы телефондарыңызды алып, ақпараттар мен танысуларыңызға болады. Жалпы ат әбзелдерінің қазақ мемлекеттілігінің қалыптасуымен байланысы қандай? Жалпы барлығымыз білеміз, ең алғаш атты қолға жылқыны қолға үйреткен ол бізде ботайлықтар болатын. Одан кейінгі алғашқы ауыздықты ойлап тапқан сақтардың дәуірінде болған. Рим тарихшысы Мартеллинің деректеріне сүйенсек, ғұн дәуірінде ғұндар аттың үстінде отырып жиналыс жасай беретіндігі туралы мәлімет кездеседі. Міне біздің қазақ халқының алғашқы атты қолға үйретіп ата-бабамыздан қалған осы ат әбзелдерін пайдалану арқылы біздің қазақ мемлекеттілігіміздің қалыптасуына үлкен әсері бар деген ойдамыз. Ат әбзелдері
Атқа мінгізу және жегу үшін пайдаланылатын ер тұрмандары мен жабдықтары. Ер тұрман салт мінетін ат тұрманның жалпы атауы. Оған ер, тоқым, жүген, нокта, айыл, өмілдіріп, құйысқан, қамшы, тұсағы сіздер жатады. Ер әбзелдің негізгі ағаш тұғыры. Үзеңгі. Үзеңгі жеттен темірден жасалған атқа міну үшін қолданылатын тұрман. Жүген ат басына кигізілетін негізгі әбзелдердің бірі. Ол екі жақтаудан еркеліктен, кекілдіктен, еңсеріктен, сұлықтан, ауыздықтан, сағалдырықтан, шығаршылықтан және тізгіннен тұрады. Ноқта жүген асына түсетін әбзел. Шылбыр жылқылықтасына табылатын берік беспей бау. Ендігі кезек екінші топқа келді. Әріптестер, сіздерді ортаға шақырамын. Бізге берген тапсырма: киіз үйдің жасалу жолын түсіндіріңіз. Қазақ халқының киіз үйі материалдық мәдениеттің барлық түрінің жинақтаушы үлгісі ретінде. Киіз біздің мәдениетіміздің қалыптасуының ең негізгілерінің бірі деп толық айта аламыз. Себебі біздің киіз үйіміздің сыртында жабылған жабын ретінде пайдаланған киізден басқа барлық қазақ халқының тұрмыс тіршілігінде қолданатын барлық заттардың барлығы да осындай киіздерден жасалған. Археологтардың бойынша бірінші кілем 5-6 ғасырларда пайда болған. Нұх кемесінде қойларды тар қорада ұстаған. Олардың бүйірлеріндегі жүндері желге түсіп су болатын. Олардың тұяқтарын астында тапталып ұрылатын. Қазір біз дайын жүнді дайындалып салдық, оюын бәрін істедік. Енді қазір ыстық сумен булаймыз, пісіреміз. Торсық ежелден бері келе жатқан қазақтың қолөнер ыдысы. Торсықты өздеріңіз көріп тұрсыздар. Торсық теріден жасалады және міне киізден жасалады. Мына киіздің ішінде терімен жасалып, сырты киізбен қапталады. Келесі: қымыз қазақ халқының ұлттық бренді болуға тиіс деген тұжырыммен қаншалықты келісесіз? Әрине, бұл тұжырыммен 100% келісеміз. Қымыз ол ата-бабамыздан мұра болып қалған ұлттық сусын. Қымызды ойлап тапқан көшпенділер. Сауын саусаң бие сау, боз қырау түспей су алмас деген мақалда қазақ халқы бұл мақалды тегін айтпаған деп тұжырымдаймыз. Осы проблемалық сұрақ төңірегінде сіздердің пікірлеріңізді білсек, ол сұрақ: ұлттық құндылықтарымызды балаларымыздың бойында қалай дарытамыз? Ұлттық құндылық туралы қазақ батыры Сырымтайұлы мынандай сөзі бар екен: мен екі ағайындымын, бірі өзім, бірі халқым дейді. Яғни ұлттық құндылыққа біз тек қана салт-дәстүр, әдет-ғұрыпты айтпаймыз. Ұлттық құндылыққа рухани тәрбие, материалдық тәрбие, бұрынғы біздің жаңағы мына бүгінгі тақырыпта болған барлық тақырыптар, ұлттық дәстүрлер, әдет-ғұрыптар ұлттық құндылыққа жатады. Және ертеден бері келе жатқан біздің қазақтарымыздың мақал-мәтелдері, халықтардың ертеден айтып кеткен, халық игілігіне айтып кеткен жақсы сөздердің барлығы ұлттық құндылыққа жатады. Сондықтан біздер осылардың барлығын біздер жаңадан өсіп келе жатқан жас ұрпақтың бойына сіңіруіміз керек. Гимназиямыздағы шағын мұражай қыруар жұмыстар атқарып келеді. Солардың бір табысты жеткен, қол жеткізген жетістіктеріміздің бірі бұл ұлттық музейменен байланыс жасап, сол ұйымдастырған семинарға біз де өзіміз үлес қостық. Және де мектебіміздің оқушылары үйірмелерге қатысады. Солардың бірі ең бір беделді үйірмелерінің бірі Ақтөбе қаласындағы өлкетану музейінің жанындағы ашылған үйірмеге қатысатын Дүйсенғали Аян деген оқушымыз бар. Осы оқушы Батыс Қазақстандағы ғұндардың қорымдарын зерттеуде үлкен қызығушылық танытып жүр. Және де оқушы қазіргі таңда осы бағытта ғылыми жобаны дайындау үстінде болып табылады. Мінекей осындай қыруар шаруаларды жүзеге асырып келеміз. Шебер класс сабағымызды қорытындылай келе мынандай ой түйдік: әртүрлі тарихи кезеңдегі өз елінің тарихын зерделеу арқылы оқушылар
tarihi üderistlerden bir tutastığı men sabahtastığını düşünedi.